Солтүстік батыс мөлтек ауданында 30-дан астам көшенің 6 көшесіне көгілдір отын берілген. Газ құбырларын тарту туралы конкурста Алаш оңтүстік компаниясы 601 миллион тенге көлеміндегі қаржыны ұтып алған. Алайда өз жұмыстарын соңына дейін алып бармағанға ұқсайды. Салдарынан осы шағын ауданының біраз тұрғындары жылусыз қалып қойған. Құжатымды мысалы мен өзім жасап қойдым. Сіз жасап қойдыңыз, бірақ жасап қойдым, мен лице бойымды алып қойдым. Пломбамды алып қойдым. Бірақтан газ жоқ деп жаңағы Дәурен дейтін қоспай жатыр. Дәурен дейтін кім өзі? Дәурен өзі жалрамағаннан кейін оған ешқандай. Газдың қосылмауының себебін қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі жер асты құбырларында бірнеше жерде ақау бар деп түсіндіреді. Мердігердің айтуы бойынша Алаш оңтүстік. Мынау Арғынбеков жақтан түскен жерде анау тойхана өркен көркем дейді ма, өркен тойхана ма, сол тойхана канализация тартқан дейді. Сол кезде мына полиэтиленовый газопроводты жыртқан. Олқылықты түзету үшін бар жоғы 4 жұмысшы жұмылдырылған. Алайда кезек күттірмес мәселені шешуге қаралған 4-теудің амалы тұрғындар көңілінен шығып жатқаны шамалы. Сонда 2,5 мың үйде газ болмағанда сонда 4 бала не бітірді, айтшы Дәурен? Бүкіл Сибір зауыт бойынша 4 адамды бір бригада құрғанша, 4-4 адамнан 3 бригада хотя бы құрса, кішкене жеңілдік болар еді халыққа да. Алда жылда газ болмайды десе, мынау қарапайым халық әрекетін қылады, біреу көмірін түсіреді, біреу солярка пешін құрады. Бұлар күнделікті болады, ертең болады, пятница болады, суббота болады. Міне, қазір мына күнді пайдалана алмаймыз. Жауапты мамандар апта соңына дейін бұл проблеманы шешеміз деп уәде берді. Перизат Омарова, Евгений Педуров, Пердебек Кенчебаев, Нар Ньюс.